Бүгін алаш қайраткері, ақын, ойшыл, аудармашы Шәкәрім Құдайбердіұлының туғанына 165 жыл. Осы датаға орай Семейде бірқатар іс-шара өтті. Әуелі ұрпақтары баба рухына тағзым етіп, ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Биылғы іс-шаралар Шәкәрім жүрген ізбен деген атаумен өтіп жатыр. Зиялы қауым өкілдері, жастар, жалпы көшкел есем дегендер екі күннің ішінде ақынның ізі қалған тарихи мекендерді аралап шықпақ. Атап айтқанда, Кең Бұлаққа, Жидебайға, Қарақұдыққа барып, баба рухына Құран бағыштамақ. Атамыздың, бабамыздың 165 жылдық мерейтойына байланысты мына жерге Қазақстанның жан-жағынан Астана, Павлодар, Алматы өңірлерінен ұрпақтары жиналдық. Атамыздың басына зиярат етіп, жатқан жеріне Шыңғыстау өңірін аралап, сөйтіп Құран бағыштап, әумин деп келген мақсатымыз бар.